Ассаламу алейкум ағайын, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Елімізде Абай Құнанбайұлы деп аты жөні жазылған 31 адам бар екен. Ал Абай деген аты бар 17700-дей аттас бар. Оның көбісі Түркістан облысынан. Биыл Абайды ерекше дәріптеп жатқан соң осындай қызық деректерден бастағаным ғой. Мүмкін биыл туған нәрестелердің арасында да Ибрахим, Абай аттары қайтадан хит болатын шығар. Бірақ бастысы аттан бұрын Абайдың өлеңдері мен қара сөздеріндегі тағылымды бойымызға сіңіру керек ау. Елімізде қандай жаңалықтар болып жатыр? Бір екеуіне тоқталайық. Мысалы, руханият. Алаш ардақтысы Ілияс Жансүгіровтің бұрын соңды еш жерде жарияланбаған 18 кітабы Ресейдің мемлекеттік мұрағат қорларынан табылды. Бір емес, 10 шақты жәдігерлердің табылуы күнде бола бермейтін қуаныш, білесіз. Енді бұл кітаптар қайта басылады. Қауіпсіздік республикалық және халықаралық маңызы бар жолдарға әр 60 шақырым сайын бейнебақылау камералары орнатылады. Бұлай жасамаса болмай тұр. Өткен жылы елімізде 2547 жол көлік апаты болған. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 18%-ке көп. Қаржы. 1 ақпаннан бастап 500 000 теңгеден астам соманы шетел валютасына айырбастау үшін жеке куәліктерін, ал заңды тұлғалар кәсіпорын мекенжайын көрсетуі тиіс. Ақша айырбастаған адамдардың мәліметтері арнайы тізілімге енгізіледі. Одан кейін еліміздегі ақша айырбастау бекеттері жаңа тәртіппен жұмыс істейтіні белгілі болды. Таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін тек әуежайларда, вокзалдар мен автокөлік бекеттерінде орналасқан айырбастау орындары ғана тәулік бойы жұмыс істейді. Енді тәлімді дүниелерге өте берсек болатын шығар. Мысалы, біреумен сөйлескенде, жоба талқылағанда, біреуге жұмыс сұрап барғанда ескеретін бір нәрсе бар. Оның аты позиция. Кімнің позициясы мықты, кімдікі әлсіз, соны біліп алу керек дейді Арман Әлменбет. Біреу жұмысқа адам алмақ болды делік. Оған 20 адам келді. Кімнің позициясы күшті? Жұмыс берушінікі күшті. Бір мықты маман бар. Оны 15 компания жұмысқа шақырып отыр. Кімнің позициясы күшті? Маманның позициясы күшті. Кімде таңдау көп, соның позициясы күшті. Бірақ күшті позицияға шыққанша, әлсіз позицияда жүруге тура келеді. Өмірдің заңы солай. Саған бірдеңе керек болса, амал жоқ, кішірейуге тура келеді. Позицияң күшті болса да, арасында әлсіз позицияға түсіп тұрасың. Осы жағынан алғанда бірде-бір есікті қатты жаппаған дұрыс. Мені менсінбей кетті. Дұрыс жауап берген жоқ. Анау-мынау деп шіренбей-ақ қойған абзал. Ешкіммен ұстаспай-ақ қойған жақсы. Адамның күні адаммен ғой. Жетістікке жету дегеніміз не? Стив Джобс, Джек Ма, Илон Маск қазір жетістік десе көбіне осы тұлғалардың аты аузымызға ілінеді. Олай болса, бұл кісілердің барлығын бірлестіретін, біріктіретін не нәрсе? Байлық, атақ, сосын адамдарға пайдалы болу. Кім осы нәрселерге қол жеткізген болса, онда ол автоматты түрде жетістікке жеткен адам болып саналады. Бірақ осы критерийлердің барлығы болуы шарт па? Мәселен, бір мұғалім 40 жыл ауылдағы қарапайым мектепте сабақ берсе, ол жетістікке жеткен адам болып саналама. Менің ойымша, адам бай да, атақты да болуы мүмкін. Бірақ адамдарға пайдасы тигізбейінше, оны жетістікке жеткен деп айту қиын. Пабло Эскобар бай, атақты болды. Бірақ онда адамдарға берген пайдасын залалы жуып шайып кетті. Бен Ладенді бәрі таныды. Бірақ мұндай қайырсыз атақтан не пайда? Демек, бұл жердегі ең маңызды дүние жұртқа пайда тигізу. Мұғалімге ораламыз. Математика ағайымыз оқушыларын жақсы көріп, пара алмай, жылы жүзбен жұмысын адал орындаса, оның қолынан мыңдаған білімді шәкірт шығады. Бұл мұғалім олардың өмірлеріне жақсы жағынан әсер етті, яғни пайдасы тиді деген сөз. Бұны ешкім сезбесе де, білмесе де, ол адам жетістікке жетудің ең басты талабын орындайды. Әрбір оқытушы, ұшқыш, имам, тіпті арбашы да жетістікке жете алады, егер жұмысын адал атқарса, солай барынша көп адамға пайдасы тисе. Солай емес пе? Онда соңғы тәлім. Кеңес дәуірінде Шымкент шаһарында ұшақтың ғажап ескерткіші бар еді. Ордабасы алаңынан көтеріле берер жерде тұратын. Мамандар қоятын жерді де қапсыз тапқан. Кейін оны апарып елеусіз бір жерге қойды. Жәпірейді де қалды. Бізде тарихқа деген көзқарас дұрыс емес. Былтыр Жидебайдағы Абай хакім жерленген мазарды көргенде де көңілім құлазып еді. Абай жатқан жерді мәрмәрмен бүркеп тастаған. Бір уыс топырақ та көре алмайсың. Әуезов қойдырған көк тасты алып бір шетке қойып қойған. Оның да тарих екенін ұғуға таным дары жетпеген сірі. Мысалы, Ясная Полянадағы Лев Толстой жерленген жерде топырағы да, орны да сол күйі сақталған. Еуропадағы 500 жыл бұрынғы шамның тіреулерін көрген кезде Абай Қалшабектің танысы міне мәдениетке деген құрмет қойды тамсаныпты. Бізге де жанаруға сана керек. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.